Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо одырмада Айгүл Жумашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Сақтық саулық кепілі. Бүгін мемлекет басшысы эпитахуалға байланысты кеңейтілген жиын өткізді. Болжамды вирустың екінші толқынына қарсы күрес шараларын пысықтады. Облыстағы 13-ші мекеме Ескелді ауданында сервистік әкімдік ашылды. Қазір оңғайлы екен, бір жерге келдік, және бір жерден қаншама сұраққа жауап алдық. Жаркент өңірінде жүгері жинау басталды. Шаруалар биыл 26 мың гектар алқаптан астатөк өнім алуды көздеп отыр. Абай ескінің соңы мен жаңаның басын жалғаған алтын көпір. Өткен ғасыр 9-сында елдің болашақ бағдарын айқындап берген рухани темірқазыққа айналған тұлға. Осылай деген елбасы бүгін ұлы ойшыл Абай Құнанбайұлы жайлы мақаласын жариялады. Абай аманаты атты жазбада Нұрсұлтан Назарбаев қазақ қоғамында Абайдың алар орнын айрықша екенін атап өтті. Күні бүгінге дейін оның сөзі мен ойы біздің күнделікті тірлігімізде өркенді өмірімізге кірпіш болып қаланып отыр. Өркениет пен алдағы болашақ талабына лайық ұмтылыстарымыздан және игі істерімізден нақты көрініс табатынына кәміл сенемін, деді өз мақаласында. Ұлы Абайдың 175 жылдығы адамзатқа қатер төндіріп, коронавирус індеті жайлаған уақытпен тұспа-тұс келіп қалды. Аталған дерттің зардабы жер жүзіндегі мемлекеттердің ешбірін айналып өткен жоқ. Бірақ жарқын келешекке деген сенім мен сындарлы әрекеттің арқасында бұл уақытша қиындықты да еңсеретін боламыз. Абайдың сөзіне жүгінсек, жамандықты кім көрмейді? Үмітін үзбек қайратсыздық. Дүниеде еш нәрседе баян жоқ екені рас. Жамандықты қайдан баяндап қалды дейсің? Қары қалың қаттығыстың артынан көгі қалың көлі мол жақсы жаз келмеуші ме еді? Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Елде эпитахуал тұрақты. Коронавирустық инфекцияның тіркелу көрсеткіші тәулігіне 0,1%-дан аспайды. Бұл туралы мемлекет басшысының төрағалығымен өткен жиында Асқар Мамин мәлімдеді. Үкімет басшысы мен денсаулық сақтау министрінің ақпарын тыңдаған Қасым Жомарт Тоқаев болжамды вирустың екінші толқынына қарсы күресті жақсы деп бағамдады. Індетке қарсы күрес үшін қажетті шаралардың барлығы қабылданған. Ең бастысы, тәжірибеміз бар. Осы кезеңде денсаулық сақтау саласын нығайту үшін ауқымды жұмыс атқарылды. Азаматтардың өмірі мен денсаулығын қорғау жөніндегі ұлттық жоспар жүзеге асырылуда. Өңірлердің дайындығын айқындайтын индикаторлар жүйесі енгізілді. Пандемия әр елдің денсаулық сақтау саласын әбігерге салды. Қазір жағдай тұрақты, алайда қауіп сейілмеді. Сондықтан індеттің алдын алуға бағытталған шаралар қатары көбейген. Сәйкесінше денсаулық сақтау саласына көлемді қаржы бөлінуде. Қажетті құрылғылар, тыныс алу аппараттары мен дәрі-дәрмек қоры толықтырылып жатыр. Мәселен, 1 миллиард 900 миллион теңгеге 2 миллион 200 мың тұмауға қарсы вакцина сатып алыныпты. Бүгінге дейін елде 5 миллион 580 мың ПЦР анализі тапсырылған. 15% тұрғын сынамадан 2 мәрте өткен. Біз жаз айларында дәрі-дәрмек тапшылығын айқын сезіндік. Менің тапсырмам бойынша нақты жұмыс атқарылды. Атап айтқанда, 2 айға жететін қор жасақталып, ең қажетті деген дәрі-дәрмектің тізімі ұлғайтылды. Оны сырттан әкелу және тіркеу тәртібі жеңілдетілді. Бірақ өңірлерде дәрі-дәрмектерді тұрақтандыру қорларының көлемі және дайындық жұмыстары бір келкі емес. Осылай ел президенті баға тұрақтылығын қалыпқа келтіру қажеттігін ескертіп, COVID-19-ға сынама тапсыру бағасы мен бетперде ғынын қол жетімді ету керек екенін айтты. Жалпы Қазақстанда медициналық мекемелер қатары толығып жатыр. Коронавируспен күресу мақсатында 13 модульді аурухана салынуда. Бірі Алматы облысындағы емхана 55 күнде салынып, қолданысқа беріліп те үлгерген. Сәйкесінше Амандық Аббасұлы облыстың бас дәрігеріне денсаулық сақтау саласындағы жұмыстарды қатаң қадағалауды міндеттеді. Штаты комплектуете, там пока по этой детской больнице инфекционной или отдельно. Жұқпалы аурулар ауруханасы толыққанды жұмысын бастау қажет. Штат мәселесін шешіп, қажетті сала мамандарын шақырту керек. Емделушілер үшін барлығы ыңғайлы болсын. Коронавирус болсын болмасын, бұл медициналық мекеме жұқпалы аурулар ауруханасы ретінде жұмысын жүргізеді. Сондықтан барлығын бақылауға алыңыздар.
Жиынды қорытындылаған әкім өңірде атқарылған жұмысты көрсете білу қажеттігін қатаң ескертті. Әкім облыстағы медицина мекемелерінің жан-жақты дайындығын қамтамасыз етуді тапсырды. Коронавируста анықтауға арналған сынама тапсыру көрсеткішін ұлғайтуды міндеттеді. Тағы індетпен ауырған және қаза тапқан медицина қызметкерлерінің отбасыларына әлеуметтік көмекті уақытылы беру қажет деді. Жалпы биыл өңірде медицина мекемелері 150 жедел жәрдем көлігімен толығады. Мамандардың қосымша біліктілігі жетілдіріліп жатыр. 7 миллиард 300 миллион теңге бөлініп, 10 оттегі станциясы алынды. Қазіргі саны 12 болды. Қалған қаржы медициналық базаны нығайтуға бағытталған. Мирует Кудырбайгызы, Жаслан Шынгенже, Жетсу телеарнасы. Нұр Отан партиясы өткізген праймеризге 10990 адам қатысып, 34 үміткер қатысу мүмкіндігінен айрылған. Қатысушылардың 36% әйел, 30%-ға жуығы жастар. Кандидаттардың 70% өзін-өзі ұсынған. Сайлау барысында арнайы комиссия құрылып, оларға 30%-ға жуық арыз шағым түскен. Партия хатшысы праймериз ашық әрі әділ өтті дейді. Жалпы саяси науқанда 60 мыңға жуық адам дауыс берді. Олардың онлайн және қағаз бюллетендер арқылы дауыс беруге мүмкіндігі болды. Елбасы өткен жылы тамызда жариялаған сенім, диалог, болашаққа нық қадам атты партияны қайта жандандыру бағдарламасының ең негізгі бағыттарының бірі. Негізгі әлеуметтік топтардың қамтылуына келетін болса, кандидаттардың сапалық құрамы қызметтеріне қарай былайша бөлінді. Яғни 31% білім және ғылым санасының өкілдері, 14% шағын және орта бизнес өкілдері, 7,8% мәдениет және спорт саласының, 7,1% қызмет көрсету саласы, 6,2% ауыл шаруашылығы саласы және 4,6% өнеркәсіп және басқа да экономикамыздың басқа да салаларының өкілдері. Қол жетімді қызмет. Ескелді ауданында сервистік әкімдік ашылды. Енді тұрғындар құжат реттеу үшін бірнеше ғимаратқа сабылып әуреге түспейді. Сұранысы көп қызмет мамандары бір кабинетте шұғылдырылды. Жалпы бұл өңірде ашылған 13-ші мекеме. Қарабұлақтағы сервистік әкімдік бұрынғы білім бөлімі ғимаратының бірінші қабатынан ашылды. Аумағы 104 шаршы метр. Мұнда 5 бөлім бар. Жер қатынастары, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар, жұмыспен қамту орталығы мен сәулет және қала құрылысы бөлімдерінің мамандары отыр. Олар халыққа тиісті қызмет көрсетуде. Коммунальный жилищный пособияға сол бірінші сұрағым сол болған. Екінші сұрағымыз жаңағы біздің мүгедек балалардың ата-аналарының жаңа өз аттарында қықылар жерлері болғанда оформ кете алмай жүр. Сол мәселе бойынша келдім. Оны мысалы бұрын біз ана зданияға мына зданияға жүгіріп жүретін едік те, қазір мына оңғайлы екен, бір жерге келдік және бір жерден қаншама сұраққа жауап алдық. Мекемеде 7 адам жұмыс істейді. Тұрғындарға 38 қызмет түрі ұсынылды. Өз-өзіне қызмет көрсетумен жетсу адалдық алаңы бұрышы да бар. Мұннан бөлек мүмкіндігі шектеулі жандар үшін де қолайлы жағдай жасалды. Жалпы талапқа сай мекеме мақсаты халыққа сапалы қызмет көрсету. Диспансер орнатылған, тиісті теледидар, интернет, вайфай. Бізде жалпы облыс деңгейінде 325 форматта ашық терезе әйнекте орналастырған. Яғни облыс деңгейінде барлық біздің мектептер, жаңағы білім саласындағы, денсаулық сақтау саласындағы және де әкімшіліктер осында омбудсмен форматта жұмыстарын жалғастырып жатыр. Қоса айтып кететін жайт, бұл республика деңгейінде Алматы облысы Open Space форматын ашылу жағында бірінші қатарда. Ескелді ауданындағы сервистік әкімдік облыс бойынша 13-ші. Енді өңірдегі 7 аумақта осындай мекеме ашу жоспарда. Айта кетейік, облыстағы аудандарда іске қосылған мекемеде бүгінде 36 мыңнан аса қызмет көрсетіліпті. Мадина Берқызы, Мәди Байбосынов, Жетсу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Дала ару атанған Жаркент өңірінде жүгері жинау науқаны жүріп жатыр. 2-7 бұрын басталған күзгі орақ жұмысы қазір қызу. Өйткені диқандар ауарайының қолайлы шағында бар өнімді жинап бітуге бекініп отыр. Жергілікті шаруалар биыл 26 мың гектар алқаптан аста төк өнім алуға ниетті.
Ерна шаруа қожалғы Жаркент өңіріндегі жүгері өсірумен айналысатын ең ірі шаруашылықтың бірі. Қожалық былтыр 1600 гектар алқапқа осы дала аруын егіп 13 мың тоннаға жуық өнім жинаған. Биыл одан 2 мың тоннаға артық аламыз деп отыр. Өйткені шаруашылық элиталық тұқым түрлерін өсіреді. Саладағы тәжірибелер де жеткілікті. Әрі озық компаниялармен бірлесіп жұмыс істейді. Уборкан бастаған мызға 2-7 болды. Күнне 30-20 гектар чабы батырмыз. Мен өзім мұна трактор еспен. Күнне комбайндан заводқа 4-5 рес тас беріп батырмын. Қазір Ернар алқабында жүгері жинау науқаны жүріп жатыр. Күзгі орақ 2-7 бұрын басталған. Қазір егістіктің жартысы жиналып бітті. Енді еңбеккерлер ауа райының қолайлы шағында жауын шашынға қалмай бар өнімді жинап бітуге бар күшімізді саламыз деп отыр. Биылғы жылы сол 15 мың тоннаға жоқ алсақ бекен деп отырмыз. Осы күнге дейін өткізген жүгеріміз 1200 тоннадай өткіздік, жаңа бастадық қой. Себебі бұның заводта да суылығына қарап алады. Біз әзір бұны осында тұрғанына дәрінің күн сәулесін пайдаланып, полядан келгенде суылығы 23-25% дейін болған. Енді осыны 14% дейін түсіріп, содан кейін барып өткіземіз. Жаркент өңірі ежелден жүгері өсіруге қолайлы аймақ. Сондықтан да бүгінде бұл өлкеде 5030 шаруа қожалық бар. Оның 3500-ге жуығы жүгері шаруашылығымен айналысады. Биыл алқапты өңірде құрғақшылық болса да өткен жылғыдан 24 гектарға артық өнім жиналмақ. 70 гектар алқабы күйіп кеткен дақылды аймақтан диқандар бүгінде әр гектарына 64,1 центнерден жүгері алуды жоспарлап отыр. Жалпы шаруалар 26,59 гектар алқаптан биыл 170 мың тоннадай сары дақылды қоймаға баспақ. Жаркент сырный крахмал зауытына 25 сентябрьден бастап қаулды ашылдық. Қазіргі күнде бастап жатырмыз. Бұршақ жеке шаруа қожалықтар алып кеп жатыр. Олар күніне бізге 1000 тонна, 1200 тоннаға дейін алып келеді. Соны біз қабылдап, өзіміз реттеп, кептіріп, сақтайтын саламыз. Бүгінгі дейін 5600 тонна жиналды уже. Былтыр есе біз 80 мың тоннаға апарған болсақ, биыл енді Құдай қаласа енді 100 мыңға апарамыз деп отырмыз, енді соған күшіміз жетсін. Биылғы пандемияның диқандарға кері әсері болмады. Өйткені мемлекеттік бағдарламамен жеңілдік тоқтаған жоқ. Керісінше шаруа қожалықтарына жақсы қолдау көрсетілді. Ауданға 380 тонна дизель отыны беріліп, төмен бағамен сатылды дейді аудандық ауыл шаруашылық бөлімінің басшысы. Елдана Серікбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Тәжірибе алмасу біліктілікті шыңдайды. Бүгін жетісулық ардагер ұстаздар жас мамандармен кездесті. Басқосуға шәкірт тәрбиелеу ісіне ширек ғасырдан аса ғұмырын сарп еткен 30-дан аса мұғалім келді. Олар соңынан ерген әріптестерімен еркін пікір алмасып, ашық алаң құрды. Білім беру саласындағы жаңашылдықты меңгеру мен біліктілікті арттыру жолдарын талқылады. Көпті көрген ардагерлер жағы қандай кезең болмасын, ең бастысы мұраты биік мұғалім деген атты адал, абыройлы іс жоқ екендігін түсіндірді. Тіл сарайында өткен жиын соңында облыстық білім басқармасы тарапынан ұстаздар қауымына алғыс хаттар беріліп, бағалы сыйлықтар үлестірілді. Енді бүгінгі міне жастар келген көңілім толады. Мен өзім бүгін қуанып отырғаным, жас болса да өзін тәжірибесі, өзін дәрежесі бар. Өзін бір шыққан белесі бар. Соған мен қуанам. Жақсы жастар бар. Мына шығармашылыққа ұмтылып жүрген жастар, біз соған қуанамыз. Ондай жастар қазір көбейіп жатыр. Қашықтан оқып жатқан Қапшағай қаласындағы Қарлығаш ықшам ауданының оқушылары үшін сүйінші жаңалық. Оңаша орналасқан шағын ауданға интернет желісі тартылды. Осыған дейін алыстан оқудың азабын тартып келген ата-аналар мен балаларын қуанышында тілшіміз бөлісіп қайтты. Сырым Кәдірбек 2-ші сыныпта оқиды. Жаңа маусымдағы онлайн оқуды WhatsApp-пен бастап еді. Ұялы байланыстың өзіне жылдамдығы жеткіліксіз келетін интернет бірде бар, бірде жоқ. Ұстаздармен кедергісіз кері байланысқа шыға алмай оқуда қиналатын. Енді міне Қарлығашқа желдей ескен интернет желісі тартылып, ноутбук пен алаңсыз сабағын оқуға тұр.
Басында свет вообще стаған жоқ. Сабақ қиын болды. Балалар қатты қиналды, WhatsApp-пен оқыды. Осы интернет қойғанна бері бәрі түзелді. Балалар сабақ оқығандар жақсы болып отыр. Бәрі түсінікті, апайдың дауысы бәрі естіліп тұрады. Қарлығаш ықшам ауданында қаланың 8 мектебіне қатынап оқитын 108 оқушы бар. Оларға интернет желісі ауадай қажет екені айтпаса да белгілі. Пандемия басталғалы күрмеу шешілмей келген бұл түйткілге көлді қаланың кәсіпкерлері нүкте қойды. Қапшағайлық қайырымды жандар қалтасынан 4 миллион 200 мың теңге қаржы шығарып, ықшам ауданға 35 радио желілі құрылғы сатып алып берген. Қазіргі таңда меценаттар тарапынан қаржы бөлініп, 70 отбасыны, оның ішінде 108 баланы интернетпен қамту жоспарланған. Бүгінгі күні 35 отбасыда 67 балада интернет толыққанды бар. Ол кісілер интернетпен сабақтарын оқып жатыр. Ал қалған жұмыстар осы MLNet компаниясы, осы радиомостарды қойып жатыр. Жуық арада аяқталу қажет. Алда дәл осында интернет желісі нөмірі 4-ші және нөмірі 8-ші саяжайларға да тартылады. Ал өңірдегі барлық 15 білім шаңырағында 11760 оқушы бар. Бүгінде интернеті жоқ, ауылды жердегі шәкірт саны 180-ге жетпейтін 3 мектеп штаттық режимде оқса, қалған 9015 бала қашықтықтан білім алып жатыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жәнкешев, Жетісу арнасы. Қарттарға құрмет. Бүгін Талдықорған қаласының әкімі қазыналық қарияларды қабылдады. Шағын мерекелік концерт ұйымдастырып құрмет көрсетті. Салтанатты шараға облыстағы 50-ден аса ардагер шақырылған. Қатарында соғыс, еңбек, тыл ардагерлері бар. Дәстүрлі мереке күнінде меймандарға қала әкімі амандық тілеп сый-сияпат жасады. Сондай қоғамдық өмірге белсене атсалысып жүрген бірқатарын марапаттады. Бұл жылда неге кірген дүние, үлкен рейтингі кірген дүние. Бұл енді кішкене мұна неге байланысты. Пандемия деген ауру соған байланысты кішкене қысқа аз құрықпен жасап атыр. Ардагерлеріміз осы өздерінің қарттар күніне қарсаңына үлкен дайындықпен келді десе болады. Қазір облыстық ардагерлер ұйымы үлкен бір кітап шығады, естелік кітап шығады. Жаңа қаланы көріп отырсыздар, қала естелік кітап шығарып, барлық ардагерлерге таратып берді. Талдықорғанда Ұлы Отан соғысының үш ардагеріне естелік тақта орнатылды. Максим Жансеңгіров, Жабықбай Қабимолдин, Тоқтарбай Қанапияновқа арналған естелік тақталар өздері тұрған көпқабатты тұрғын үй қабырғасына ілінді. Аға буындарды ақтауға арналып салтанатты шара ұйымдастырылды. Аясында қоғам қайраткерлерінің халыққа сіңірген еңбектері мен өмір жолдарынан сыр шертілді. Сондай-ақ олардың ерліктері мен жадында сақталатыны келешек ұрпаққа үлгі болатындығы тұрғысында сөз өрбіді. Батыр бабалардың атын асқақтатып, ерлік даңқын асыру мақсатындағы игі іс қала әкімінің қолдауымен жүзеге асырылып отыр. Бұл жеңістің 75 жылдығына орай қолға алынған шара алдағы уақытта да жалғасады. Тоқтарбай ағамызға, жаңағы Максим ағамызға, Жауықбай ағаларымызға қойған тақтаның ашылуы құтты болсын. Бұл балалардың артында қалған ізін жасап атқан құрмет деп айтуға болады. Осының бастамашы болған қалалық ардагерлер ұйымы үлкен шаруа тындырды деп айтуға болады. Биыл елдегі өрт сөндіру қызметіне 25 жыл, 1995 жылы тұңғыш президенттің жарлығымен құрылған төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік комитеттің атқарып жүрген істері зор. Жангешті мамандық иелерінің қызметі көпке үлгі. Сала мамандарының тыныс тіршілігі жайлы арна тілшісі тарқатады. Тәулігіне 24 сағат, аптасына 7 күн. Бұл Алматы облысындағы әрбір құтқарушының ұраны. Олар күн сайын өз өмірлерін қатерге тігіп ондаған қауіптің алдын алады. Солардың бірі Елдар Ысқақов. Сала ардагері 25 жылдан бері қалалық төтенше жағдайлар бөлімінде жүргізуші болып жұмыс істейді. Жол ережесін бұзбай оқиға орнына дер кезінде жету оның басты міндеті. Ұзақ жылғы адал қызмет үшін көптеген марапатқа ие болған. 1995 жылдан бері өрт сөндіру бөлімінде қызмет етемін. Бұл жұмысты мен өзім таңдадым, и осы
жұмысқа таңдағаныма өкінбеймін. Қиыны Қызылорда облысында газ скважинасы жанған, соған өшіруге бардық. Осы жерден 6-7 машина автотехника шықты. Сол үшін министерство, төтенше жағдай министрлігі басшысы грамотамен марапаттады. Күн сайын төтенше жағдай мекемесінің диспетчерлік бөліміне жүздеген қоңырау келіп түседі. Мұндай сәттерде сала мамандары қоңырауларға дер кезінде жауап беріп, шапшаң әрекетке көшеді. Адам өмірін құтқарып қалу тек сауатты басшылыққа және қабылданған шешімдерге байланысты. Өйткені кез келген оқиғаға орай қажетті қызметті жіберу керек. Апат белгісі келіп түскеннен кейін құтқарушылар бір минут ішінде дайын болып, оқиға орнына дереу шығуы тиіс. Осы жылдың 10 айында Талдықорған қаласында 82 түрлі өрт тіркелген. 10 көрсеткіш өрт сөндірушілердің қажырлы еңбегінің нәтижесі. Құтқарушылардың жұмысы өте қиын, көп қырлы және жоғары кәсіпқойлықты қажет етеді. Бұл екеуі де керемет теориялық білім базасын сондай-ақ практикалық жүзінде білуді қажет етеді. Биыл на азаматтық қорғау жүйесіне құрылғанына 25 жыл болды. Осы кәсіптік мерекесі қарсаңында біздің ардагерлерді және әріптестерді шын жүректен кәсіптік мерекесімен құттықтағым келеді. Пеш жағу маусымы сақтықта аса қажет ететін кезең. Төтеншеліктерде осы тұста тыным таппайды. Сақтық шараларын қадағалап, жиі рейдтер ұйымдастырады. Қауіптің алдын алу мақсатында баспаналарға өрт датчиктерін орнатады. Сондай-ақ үй иелеріне нұсқаулықтар таратады. Алдын алу жұмыстарында әр адамға жан жақты дайын болуын ескертіп жүреміз әрдайым. Қызметкерлер алға қойылған міндеттерін атқарып қана қоймай, кризистік жағдайда жедел әрекет етуді, апаттан құтқарған адамға дер кезінде психологиялық, моральдық көмек көрсетуге тиіс. Өрт сөндіруші болу екінің бірінің қолынан келе бермейтін мамандық. Өйткені тілсіз жауды ауыздықтау үшін әр секунд маңызды. Жылдамдықпен қатар физикалық күш пен ептілік қажет, бастысы жүректілік. Өзгенің өміріне деген жауапкершілік керек дейді сала мамандары. Медет Жұмабай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Келер күні амандықта, саулықта қауышқанша.